Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін сізге өте дәмді, барлығына сөзсіз ұнайтын керемет салат дайындайтын боламыз. Құрамы өте пайдалы заттардан. Видеоны соңына дейін көруді ұмытпаймыз. Ең алдымен суға тауық аяқтарын пісіретін боламыз. Етіміз піскенше картоптарымызды жуып тазалап, осылай теркадан ұзыншалап өткізетін боламыз. Бізге 2-3 картоп қажет. Картопымызды өткізіп болғаннан кейін құрғақ салфетка немесе сүлгіге осылай жайып, кішкене суын сырғытып алатын боламыз. Оған дейін табамызды қыздырып, майды құятын боламыз. Майымыз қызғаннан кейін жақсылап қуыратын боламыз. Табамыз қызды. Енді картоптарымызды аз-аздан бөліп салып, жақсылап қуыратын боламыз. Өте тез піседі. Қызарғаннан кейін ала бересіздер. Енді тауық аяқтарын жақсылап, видеода көрсетілгендей ұзыншалап соломка етіп турайтын боламыз. Артық шеттерін алып тастаймыз. Және де бізге қияр қажет. Ұзыншалап, майда етіп, соломка қылып турайтын боламыз. Жегенде өте ыңғайлы болып шығады. Кез келген той, жиын, туған күндерге жасай берсеңіздер болады. Дәмі керемет, өте оңай дайындалады. Менің каналымнан басқа да салаттың рецептерін таба аласыздар. Енді бізге жұмыртқа қажет. Жұмыртқамызды суға пісіріп алып, содан соң осы видеода көрсетілгендей ұзыншалап турайтын боламыз. Барлығын бірдей көлемде турасақ, өте әдемі болып шығады. Бізге қияр, тауық еті және де жұмыртқа, кукуруз қажет. Картопымызды осылай жақсылап қызартып қуырып алдық. Енді барлығын бір ыдысқа салып, араластыратын боламыз. Осылай видеода көрсетілгенде рет-ретімен сала бересіздер. Қанша көлемде жасасаңыздар да өз еркілеріңіз. Барлығын бірдей етіп салсаңыздар, өте дәмді болып шығады. Осы картоп ұйпайды ішіне қоссаңыздар да болады, немесе бетіне сәндеуге алып қалыңыздар. Қалай сәндесеңіздер де өз еркілеріңізде. Енді бізге майонез қажет. Майонезді өздеріңіздің дәміне қарай қоса бересіздер. Енді барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Майонезіміз толықтай араласуы қажет. Бір дәмін көрдік, майонез кішкене аз болып қапты. Тағы да қосып жақсылап араластырып алатын боламыз. Дәміне қарай кішкене тұз қостым. Қалауларыңыз бойынша чеснок қоссаңыздар да өте дәмді болады. Біздің салат дайын. Енді ыдысымызға салып ұсынатын боламыз. Өте дәмді болып шықты. Біздің салатымыз дайын. Енді бетін сәндейтін боламыз. Картоп ұйпайымызды сеуіп шығатын боламыз. Бір келкі етіп. Сіздерге салат ұнаса, видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қойыңыз. Менің каналымда күнделікті жаңа рецептер шығады. Барлығы қолжетімді хит рецептер. Біздің салатымыз дайын. Бетіне укроппен және де басқа нәрсемен сәндей берсеңіздер болады. Салатымыз дайын. Өте керемет болып шықты. Баршаңызға ас болсын.